Ал қалалық кәсіпкерлер карантинге байланысты уақыттық шектеумен келіспей отыр. Әбден шығынға баттық деп наразылық білдірген олар бас санитардың қаулысын елемей жүр. Санитариялық заңнама бойынша құқық бұзғандар қандай жаза арқалайды. Кәсіп иелері шектеулерге неге бағынбай отыр? Сымбат Ноғай тарқатсын. Давайте это все не будем снимать. Материал хватит, наверное, да? Медеу ауданындағы нысандарды тексеру кезінде түн ортасында қызмет етіп келген тамақтану орны әшкереленді. Тіпті әрі көшелердің бойында орналасқан мекеме ашықтан ашық жұмыс деп тұрды. Тәртіп сақшыларын көрсе де кейбір қонақтар дәмханадан кетуге асыққан жоқ. Ол былай тұрсын, қарапайым ара қашықтықты сақтау, термометрия жүргізу талаптары да сақталмаған. Бүгінгі таңда екі нысан анықталды. Мейрамхана директорларынан түсініктемелер алынып, ары қарай ішкі істер басқармасына жұмысқа берілді. Және бұдан басқа көп нысандар бүгінгі таңда карантиндік режимді бұзылып жатыр. Көбінесе анықталу бойынша светтер сөндіріледі, перделер жабылады. Сол себептен көп нысандар іштей жабылып, жұмыс істеп жатқан анықталып жатыр. Ал мына дәмхананың иесіне бірнеше рет хаттама толтырылған, сонда да бұл нысан түнгі уақытта жұмыс істеуін тоқтатпай келеді. Мәселен, қазір сағат 11-ден асса да мекеменің іші келушілерге лық толы екені анықталды. Онымен қоса дәмхананың қонақтарға қорқор ұсынғаны да белгілі болды. Естеріңізге сала кетсек, 6 тамыздан бері қоғамдық орындарда қорқор өнімдерін тұтынуға тыйым салынған. Ал мекеме иесінің мониторингтік топқа айтар өз уәжі бар. У нас кредиты висят. Төлейтін несиелеріміз бар. Қызметкерлерімізге де күннің көруі керек қой. Шынымды айтсам, табатын табысымыз көп емес. Дәмханамыздағы бағаларды қымбат емес. Аспаздарымыз табысынан қағылды. Тапқан қаражатымыздың барлығы тек осы ғимаратты жалға алуға кетіп жатыр. Пандемия кезінде кәсіпкерлерге қолдау көрсетілді деген еді. Алайда ешқандай көмек алған жоқпыз. Карантин басталғалы Медеу ауданында 3 мониторингтік топ күндіз-түнді рейд шараларын өткізіп келеді. Аймақта соңғы 2 аптада 172 нысанға түсіндіру жұмыстары жүргізілген. Ал санитарлық талапқа бағынбаған 15-тен аса директор келді. Сымбат Ноғай, Медет Саматұлы, Алматы телеарнасы.